Достар, егер дәрігер сіздерге қалқанша безі гормондарын тексеру керек, ол ТТГ, ТГ, Т3, Т4 гормондарын тапсырыңыз деген сізге тағайындалым жасады. Сіз білмейсіз, мен қалай дайындалам, не жеймін, не ішуге болады, не жемеуге болмайды деген сұрақтар туындайды. Осы сұрақтарға сіздерге қазір жауап беремін. Егер сіз құрамында қалқанша безі гормондары бар препараттар ішіп жүрген болсаңыз, осындай препараттарды ішкеннен соң 24 сағаттан кейін ғана осы анализге тапсыруға болады. Себебі, егер олай жасамасаңыз, анализдің, яғни құрамы, мөлшері дұрыс болмайды, жоғары көрсетеді. Ал ол емнің дұрыс тағайындалмауына алып келеді. Сондықтан өте мұқият болыңыздар. Яғни анализ тапсыруға 2-3 күн қалғанда сіз міндетті түрде құрамында йоды бар, сонымен қатар йоды бар препараттарды, сонымен қатар тамақтарды ішуді доғаруыңыз керек. 2-3 күн. Ол қандай тамақтар? Ол теңіз тағамдары болуы мүмкін, сонымен қатар яғни грек жаңғағы болуы мүмкін, сонымен қатар құрамында йоды бар тұзды қолданбауға тырысыңыз. 2-3 күн міндетті түрде. Анализіңіз дұрыс шықпауы мүмкін. Сіздермен болған Бегім Талапқызы. Егер осы видео біреуге керек деп ойласаңыз, міндетті түрде жіберіп қойыңыз. Сіздермен болған Бегім Талапқызы. Сау саламат болыңыздар.